31 шілдеде мұсылмандардың ұлық мерекелердің бірі Құрбан айт мейрамы басталады. Елімізде енгізілген карантиндік шараларға байланысты 3 күнге созылатын мейрам биыл өзгеше өткізілетін болады. Адамдардың шоғырлануын болдырмау үшін және санитарлық талаптарды қатаң сақтау мақсатында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас муфти Наурызбай Қажы Тағанұлының бастамасымен ағымдағы жылы құрбандық шалу рәсімі онлайн тәртіпте өткізілмек. Бұл туралы Шығыс Қазақстан облыстық Халифа Алтай мешітінің бас имамы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен онлайн брифингте мәлімдеді. Естеріңізге сала кетсек, биыл Құрбан айт мейрамы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жанындағы ғұламалар кеңесі жүргізген ғылыми зерттеулердің қорытындысына сәйкес 31 шілде мен 2 тамыз күндері аралығында аталып өтілетін болады. Құрметті жерлестер, алда келе жатқан Құрбан айт мерекесі құтты мұбарак болсын. Баршаларыңыздың дұға тілектеріңіз, жасап жатқан игі жақсылықтарыңыз, осы арада шалатын құрбан, беретін садақаларыңыз, Алланың дұғасы қабыл болып, иншалла осы дұғаларыңыз қабыл болып, елімізге, жұртымызға, мемлекетімізге Алланың игілігі жақсылығы болсын деп тілейміз. Шығыс Қазақстан облысының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес бұл күндері меншік нысанына қарамастан барлық мекемелер мен жер үйлерде көпшілікті жинап шараларды өткізуге тыйым салынған. Бұдан бөлек малды автокөліктерден немесе үйден сатуға болмайды. Сонымен қатар мал сою рәсімін ұйымдастыруға және өткізуге тыйым салынған. Аталмыш іс-шара тек жергілікті атқарушы орган тарапынан ұйымдастырылған орындарда онлайн режимде жүзеге асырылатын болады. Брифингте мәлім болғандай, мереке күндері мал соятын цехтер мен ірі және ұсақ мал сататын базарлардың жұмысы тоқтатылады. Санитарлық талаптарды сақтау мақсатында биыл бұл шара Құрбан 2020 сайтында онлайн тапсырыс беру арқылы өткізіледі. Сайтты пайдаланушылар мұнда өздері туралы мәліметті қалдырып, құрбандыққа шалынатын малдың түрін таңдайды. Бұдан кейін ғана төлем жасайды. Төлемнің түскені жайында ақпаратты Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қызметкерлері хабарласып айтады. Графаны таңдаған кезде жаңағы Семей өңірі немесе Өскемен өңірі деп біздер дұрыс таңдап алуымыз керек. Келесі мәселе бұл біздің елімізде мұқтаж жандар бар, әлеуметтік жағдайы төмен азаматтарымыз бар, бауырларымыз бар, әке қарындастарымыз бар. Сол кісілердің де жағдайын ойластырып Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы сол сайттың ішінде арнайы бөлімше жасап қойған. Сол бөлімшенің ішіне кіріп біздің қандастарымыз, жерлестеріміз, бауырларымыз сол жерге өздеріне жаңағы әлеуметтік жағдайын жазып, мекен жайын жазып, жаңағы телефондарын жазып арқылы өздерінің қай жерде тұратындарын көрсетіп, еттің жаңағы сойылған малдың, құрбандықтың етін алуларына мүмкіндік алады. Құрбандыққа шалынған малдың етін мешіттен алу немесе мал сою орындарынан алуға қатаң тыйым салынған. Құрбандық тапсырыс берушілерге еріктілердің көмегімен жеткізіледі. Шығыс Қазақстан облыстық Халифа Алтай мешітінің бас имамы Ермек Қажы Мұқатайдың айтуынша, бірде бір тапсырыс берушінің өтінімі назардан тыс қалмайды. Туындаған кез келген сауалдар бойынша 8-775-644-48-93 немесе 8-775-394-75-96 байланыс телефондарына хабарласып, қажетті ақпаратты алуға болады. Гүлназ Қаукен, Семей телеарнасы.